Біз бүгін сіздермен Қазақстан Республикасының Конституциясы туралы әңгіме өрбітпекпіз. Конституция ата заң латынның құрылым деген сөзінен шыққан. Мемлекеттің негізгі заңы елдегі барлық басқа заңдарға қатысты жоғары заңдық күшке ие заң, немесе заңдар тобы. Конституция осы заманғы мемлекеттіліктің маңызды белгісі. Мемлекеттің бастапқы саяси және құқықтық құжаты болып табылады. Қазіргі кезде парсы шығанағындағы кейбір абсолютті монархияларда, Сауд Арабиясында, Оманда ғана конституция жоқ. 1995 жылы 30 тамызда өткізілген бүкіл халықтық референдумда қабылданған Қазақстан Республикасының конституциясы конституциялық заңдардың қағидаларын тұжырымдап, бір арнаға келтірген ата заң, яғни мемлекетіміздің негізгі заңы болып табылады. Ол кірспеден және 9 бөлімнен, яғни 98 баптан тұрады. Конституция 1995 жылы 30 тамызда бүкіл халықтық дауыс беру арқылы қабылданды. Қазақстан халқы мемлекеттік биліктің қайнар көзі өзінің егемендік құқығын баянды етті. Ата заң қабылданған күн 30 тамыз мемлекеттік мереке Қазақстан Республикасының конституциясының күні деп жарияланды. Күн шығыстан шығып, батысқа бататыны секілді, жердің өз кіндігінен жаңылмай айналатыны сияқты, өмірдің өзі белгілі бір тәртіптер мен жүйелерден тұрады. Осындай тәртіптердің өркениетті түрде жүйеленген құжаттық нұсқасы – заң. Дүниеге сәл-пәл кеңірек көзбен қарайтын болсақ, заңның екі түрі болатынына көз жеткізу қиын емес. Олар жазылған және жазылмаған заңдар. Құжат түрінде ресми қабылданған заңдарымыздың баршамызға ортақтығы секілді, жазылмаған заңдарымыз да бәрімізге ортақ болып табылады. Бүгінгі адамзат баласы саналы түрде осындай екі заңның аясында өмір сүріп жатыр. Ол екеуінің басын қосып, адамның өмір сүру аясын белгілеуде ата заңымыз бен конституциямыздың орны ерекше бөлек. Біз оны сондықтан да қадірлеп, құрметтеуге, пір тұтып төбемізге көтеруге дайынбыз. Конституция Қазақстан заңдылықтарының жоғарғы құқықтық көрінісі болып табылады. Сондықтан да ол біздің негізгі заңымыз. Қазақстан тарихының ажырамас алтын парағы. Қазақстан Республикасының конституциясы еліміздің ата заңы болып табылады. Бұл конституцияның ерекшелігі елімізде демократиялық, құқықтық, зайырлы және әлеуметтік мемлекеттік құрылыстың құрылғандығын паш етті. Осы конституцияда тұңғыш рет адам мен азаматтың құқықтары, бостандықтары және міндеттері нақты түрде жария етілді. Конституцияға сәйкес біздің республикамызда көптеген жаңа заңдар қылмыстық, азаматтық, әкімшілік, жер, салық, кеден және тағы басқа да кодекстері қабылданды. Барлық қабылданған заңдар мемлекетіміздің экономикасын, саяси жүйесін жетілдіруге қызмет етуде. Қазақстан Республикасының конституциясы шынайы демократияның көрінісі болып табылады. Ата заң бізге адамдық қадір қасиетімізге қол сұғылмауына, тіліміз бен дініміздің дамуына, ар-ождан бостандығы құқығын қорғауға, адал еңбегіміз бен тапқан мүлкіміз бен меншігімізді сақтауға кепілдік берді. Осы орайда мен Әлия Дәулетбаеваның өзімнің ата жұртымда өз заңым билік құрып тұратты өлеңін оқып бергім келіп тұр. Тереңнен созған тамырын, ғасырдан тартқан желісін, тарихтан асқан қастерлі,
ақиқат жоғау мен үшін. Бабалар жортқан боз дала, қаяулы алтын құндағым, армандай болған азаттық, алғашқы ұлы жеңісім. Ақынға құлақ асыңыз, ақтарып жатпай мұрағат, айбынды атазаңымда, билерден қалған ұлағат. Қасиетімен киесін, бір ауыз сөзге сыйғызған, қазақ боп туған сәтімдақ, қонған ғой маған сірә бақ. Айбынды ата заңымда, абырой күшім, ар құсым, ұсқыны болып, тұр оның ұлтымның ұлы болмысы. Алтын жып үрген арқауын, бекзада біздің халықтың, бергісі менен арғысы, тәукенің жеті жарғысы. Тамықта түскен тартықты, тағдырым бүгін ұмыттыр, жаураған жүрек болсы егер, жылы сөзіңмен жылыт бір. Өзегі күйген ерлердің өкінішінің өтеуі, өзімнің ата жұртымда өз заңым билік құрып тұр.